Ел тәуелсіздігіне 30 жыл. Жеңістер мен жетістіктерге толы 30 жыл. Елдің көркеюі оның тұлғаларына тікелей байланысты. Қазақстан телерадио корпорациясы тәуелсіз Қазақстанның дамуына орасан зор үлес қосқан жандар арасында 30 жыл 30 есім ұлттық жүлдесіне байқау жариялайды. Қазақ киносының майталмандары, көрерменнің көзайымына айналған киногерлер кімдер? Сонымен 30 жыл 30 есім ұлттық жүлдесінің кино номинациясына үміткерлер. Асанәлі Әшімов, актер, режиссер, КСРО және Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері, Қазақстан Республикасының еңбек ері Асанәлі Әшімов қазақ киносын әлемдік деңгейге көтерген тұлға. Ол ЮНЕСКО-ның әлем киносына сіңірген еңбегі үшін берілетін Алтын Қыран орденінің иегері. Кино және театр сахнасында сомдаған рөлдері қазақ киносының алтын қорына енген бітімі бөлек образда. Досхан Жолжақсынов, актер, режиссер, Қазақстанның халық артисі, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының екі мәрте лауреаты. Қазақ киносы мен театр сахнасында Досхан Жолжақсынов сомдаған 200-ден аса рөлдер бірегейлігімен, қайталанбас шеберлігімен ерекшеленеді. Болат Әбділманов, Абай образын сомдауда ерекшеленген кино және театр актері, Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері, ел мәдениетінің өркендеуі мен дамуына қосқан үлесі үшін құрмет орденінің кавалері атанған. Ақан Сатаев, кинорежиссер, сценарист, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты, кинотуындылары елде ең көп касса жинаған режиссер, «Жау жүрек мың бала» атты тарихи туындысы Кан фестивалінде «Алтын пальма» бұтағы бас жүлдесін жеңіп алса, «Тамирис» фильмі халықаралық прокатқа шығып, әлем көрермендеріне жол тартты. Ақан Сатаев қазақ киносына жаңа леп, тың серпін әкелген талантты режиссер. Гүлжан Әспетова, Қазақстанның халық әртісі, қазақ сахнасында Қарагөз, Құртқа, Фатима ханым, Найман ана, Толғанай секілді ғажап бейнелердің галереясын жасаған Гүлжан Әспетованың өнер әлемі өзгеше өріммен ерекшеленеді. Қазақ киносының тарландарын бірге таңдайық. Жеңімпаздар сіздің дауысыңыз арқылы шешіле. Қазақстан.тв сайтына кіріп, өз таңдауыңызды жасаңыз. Ерен еңбек сіңірген есімдерді бірге анықтайық.